Армысыз көрермен, эфирде Күн Дерек бағдарламасы, студияда Алиса Аманова. Екі телеарнасы сіздерге 31 мамырда болатын мәдени іс-шаралар мен премьералар туралы ақпарат ұсынады. Бүгін саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Атаулы күн Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 1997 жылдан бастап атап өтіліп келеді. Бұл дата Қазақстан үшін айрықша мағынаға ие. Халық жауларын анықтау бойынша қатаң саясаттың салдарынан қуғын-сүргінге ұшырағандардың өздері ғана емес, олардың жақындары да зардап шекті. Қазақстанда 103 мыңнан астам адам қуғын-сүргінге ұшырады. 25 мыңнан астамы ату жазасына кесілді. Олардың арасында қазақ зиялылары, ғалымдар, мәдени және саясат саласының қайраткерлері бар. Бүгін Әлия Молдағұлованың мемориалды музейінің жанында сағат 10:00-де жазықсыз жапа шеккендер атты фотодеректі көрмесі өтеді. Сондай қаһарман ұрпаққа мың тағзыматты 31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күніне арналған митинг гүл шоқтарын қою рәсімі өтеді. Өтетін жері Түйетөбе тауы жанында басталуы сағат 11:00-де. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. «Пираты Карибского моря. Мертвецы не рассказывают сказки» фильма. Фильм авторлары әйгілі фильмнің 5-ші бөлімін көрермен назарына ұсынады. Басты рөлдерде әдеттегідей Джонни Депп, Хавьер Бардем, Джеффи Раш және Кира Найтли. Осы жолы Джек Воробей өзінің ескі жауы Сальвадордан қалай қашады. Оқиға осы туралы болмақ. Джекті құтқара алатын тек 3 түсті Посейдон. Кейіпкерлеріміздің теңіздегі қызықты оқиғаларын фильмнен көре аласыздар. Встретился мне юнец. Джек Воробей. Идем за ним! Он отнял у меня все, оставив только ярость. Дисней представляет. Мертвецы теперь повелители морей. Они ищут жемчужину, девушку и воробья. Слыхал я про славного испанского капитана. Он сослал на тот свет тысячи моряков. Нет, моряков? Нет, пиратов. Пиратов. Знавал я одного испанца, звали его как-то по-испански. Он найдет тебя, Джек. Где твой корабль? Команда! Штаны! Джек! Ой, прости, ты еще не закончил? От меня не скрыться! Найди мне воробья! С этой минуты мы союзники! Учитывая, за что вы меня держите, мы почти любовники! Мартышка. Я не ищу неприятностей. Какой ужасный подход к жизни. Он заплатит за то, что сделал со мной. Пираты Карибского моря. Мертвецы не рассказывают сказки. Из нас троих им нужен Джек, так что я вплавь доберусь. Карина, одумайтесь. Нет, пусть продолжает. Это зашло слишком далеко. Не слушай его. Я видел ее щиколотки. Увидел бы куда больше, если бы не трещал, как баклан. Назарларыңызға облыс омағындағы 31 мамырға арналған ауарай мәліметін сынамыз. Мартық ауданда күн жаңбырлы 19 градусқа дейін жылайды. Алғада сынап бағынасы 21 градусты көрсетеді, күн жаңбырлы болады. Хромтауда күн бұлтты, жауын жауады 19 градусқа дейін күн жылайды. Бадамшада ауа температурасы 19 градусты көрсетеді, күн бұлтты болады. Және Шалқар ауданда сынап бағынасы 26 градусқа дейін көтеріліп, күн бұлтты болады. Екі телеарнасы сіздерге ауарай қандай болмасын көтеріңкі көңіл күйтілейді. Студияда болған Алиса Аманова. Келесі жүздескенше.